Шымкентте 9 және 11 сынып оқушылар ұзаққа созылған қашықтан оқудан кейін бүгін қайта партаға жайғасты. Енді олар пәндердің 70% штаттық режимде, 30% қашықтан оқитын болады. Алайда оқушы ата-анасының арзы бойынша ғана мектепке барып білім ала алады. Сыныпта 15 оқушыдан артық болмауы керек және әлеуметтік дистанция сақталуы тиіс. Сонымен қатар білім беру мекемесі әкімшілігінің шешімі бойынша сабақтан тыс уақытта 5 адамнан аспайтын топтарда оқушыларды жеке оқытуға рұқсат етіліп отыр. 3-90-ды біз 1 және 2-90-ды қайталау жұмыстарымен бастаймыз, қосымша шұғылданатын боламыз. Мектепке келіп оқымайтын оқушылармен қосымша 5 адамға дейінгі топтарда ұйымдастырамыз. Балалармен шұғылданатын боламыз. Контингенті 300 оқушыға дейінгі мектептерде сыныптағы балалар саны 15 адамға дейін дәстүрлі форматта білім алуына рұқсат. Егер де мектеп оқушысынан коронавирус анықталған жағдайда білім ордасы толықтай 14 күнге карантинге жабылады. Егер мектепте офлайн, онлайн режимде оқып жатқан бала бір класта егер ауыратын болса, оның біз қарым-қатынастағы бәрі түгелімен мұғалімі бар, балалар бар қарым-қатынаста, соның бәрін анықтаймыз, оның отбасын анықтаймыз, сол себепті ол мектептерге карантин жүйесі енгізіледі. Карантин деген сөз толыққанды ол мектептің қарым-қатынаста болды деп ықтимал саналатын барлығы ковид инфекциясына тексеріледі лабораторлық зертханалық түрмен. Шымкент қаласында жалпы 171 білім беретін мекеме бар. Осы күнге дейін мектеп оқушыларында вирус жұқтыру бойынша 33 жағдай тіркелген. Оның 6-уы офлайн форматта оқыған оқушы. Айта кетейік, өткен жылдың 25-ші желтоқсанында нөмірі 95-ші мектеп 14 күндік карантинге жабылған болатын. Олжас Айдарбек, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.